Шешес, қаттысың ай. Маскамды сырықты қалдыра алмадың ғой. Кюбиді бақылау астына алып тапқан күшің сондай өлімсіреп қалған. Лапылдаған тас ағыны. Сулы айна. Өзіміздің күшіміз ғой. Мына джутсу, Утаката. Рокубидің джинчурикиі, мен жаңа әлем құрып жатырмын. Бұл мақсатқа сен қажетсің. Нақтырақ айтқанда, сендегі биджу, менікісің, Рокуби. Енді іске кірісейік. Мен іздеп жүрген күш дәл осы. Шақырту джутсуа. Бар. Бұдан кемін көрсеткенде көңілім қалар еді. Бері кел, Рокуби! Көпіршік джутсуы. Рахмет, сегіз аяқ. Жасырынатын аймақ. Қазір ғана Югито болған жоқ па? Бұлардың бәрі бұрынғы джинчурикилер. Бір көздерінде Шаринган, басқасында Ринниган тұрғандарын қоспасақ. Мадара өзінің көздерінде солай істеген. Маскасы өзгерген, қазір маскасында екі тесік тұр. Сонда бүгінге дейін тыққан екінші көздің Ринниган болған екен ғой, тура Нагато мен басқа Мадараныкіндей. Біз тоқтатамыз. Екеуіңді де. Екеуіңді де. Шақырту, қайта тірілту. Бұл. Жеңіме туз көзірімді тықпай саған келеді дедің бе? Сүмелек. Соны қайдан таптың? Кэбутоңдырайын. Онда мені Тоби деп кете беріңдер. Соғыс басталып кеткеннен кейін есімнің не мәні қалды? Мадара, Тоби, не десең де о де. Сен өзің кімсің, Даттыбая? Мен ешкім емеспін. Біреу болуға түгін там жоқ. Үмітсіздіктен басқа ештеңе білмейтін дүниеде аяқ басып жүру мәнсіз. Сендерді джинчурикилерді биджудың құмарасы болуға күштеп итермелеп, үмітсіздікке алып келген жоқ па? Тым болмаса сендер түсінулерің керек қой менің айтып тұрған үмітсіздігімді. Биджуды аузыңа алатын сен емес. Бір денені олармен бөлісу жаман не жақсы екен айтатындай. Сен осы дүниенің қақ ортасында соғысты бастап алып, өзіңді бұл мәнсіз дүниеде ешкім емеспін деп жар салып тұрсың ба? Өтіріктен басқа ештеңе айтпаған саған кім сенеді? Қазір маскаңды сындырып тастаймын. Бірінші оқ менікі. Онда дайын бол. Сүйегіңнен етіңнің ажырауына. Әй, қолыма түсерсің, сол кезде айдың көз аяқталады. Айдың көзі аяқталады. Киоби болсын, Хачиби болсын, ешқайсысына қолың жетпейді. Мүмкін оларды қайта тірілткеннен кейін қайтадан джинчурики қылған шығар. Бірдеңені жетіспей тұрған сезіп тұрмын. Лапылдаған тас ағыны. Менің барлық әлсіздіктерімді іздеп тауып алдың ғой. Денеңді лаваға айналдыру, ұлы жарылатын сулы толқын. Тілі мен жағына сүйеніп қалмаған екенсің. Болдың ба? Иә, тірідей ұстаумен әлек болдым. Үстіміз су болатын болды ғой, ә? Қатып қалмау үшін талдардың астына тұра тұрайық. Йонбиді ұстай сала бірден екеуін де Санбимен бірге қоса мөрлеуіміз керек. Үлкендерге құрметтеген қайда? Бұл Джинчурики Йонбидің лавасын пайдаланады, сондықтан құрметтейтін адам емес. Сен онымен өзің шайқасқан жоқсың ғой, сол үшін мен өткен нәрсені түсіне алмайсың. Самихаданың қарны ашып барады. Қимылдары базар жоқ. Нокаут. Қармай қалай өткіздің, е қатын? Бұл тура мен шайқасқан Пейнің алды жолы сияқты. Олардың көздерінің бәрі Ринеганмен байланысқан. Яғни, олардың алды жақтағы көзқарасы біріккен. Қап, сөйлей алмай қалдық қой. Югитоның қимылдары бұрынғыдай емес. Мәселе Шаринганда. Ол көздер біздің қимылдарымызды егжей-тегжейлеп көре алады. Олардың джинчурикилік қабілеттері енді сол көздерімен күшейтілген. Оған қоса, біріккен көзқарас арқылы бірін-бірін арттан тоса алады. Ал кезі кеп қалса, көмектесе де алады. Джинчурикилерді бір-бірден құлатпасақ, басқа амал жоқ бізде. Нагатонікі болса, онда олар бәрі бір чакра арқылы басқарылып жатыр. Сол кезде олардың бәрінің денелеріне кіріп тұрған қара жіңішке темірлер болған. Сол арқылы джутсуларды істеу үшін. Сонда сол темірлерді шығарсақ не сындырсақ, сыртқы жол тарқап кетуі тиіс қой. Бірақ нақты қай жерде екенін қалай таба аламыз? Анау емес пе? Қайсы? Югитаның кеудесін әдемілеп тұрып зерттеп отырдым. Сонда аппақ денесінде қап-қара бір нәрсе көріп қалдым. Басында оның емші... Қайда кетті жабылып әлі қарайтын талай дүние бар еді ғой. Бұл шайқас әлемнің тағдырын шешейін деп тұр, ал сенің ойлағаның осы ма? Басқаларын тексеріп көрейін. Наруто, тоқта! Расенган! Дұрыс, осы жерде. Қазір мүмкіндігім... Амансыңдар ма екеуің? Би, бұлармен орманда шайқасу бізге ыңғайсыз. Көру аралығымызды қысып жатыр. Түсініп тұрсың ба, би? О, иә. Бүкіл орманның талқанын шығар. О, шішің! Ұшып кетпе, Наруто. Биджудың құйыны. Бидано, Биджу кейпіне кірген секілді. Хачибидің зор чакрасын сезіп тұрмын. Бес кагілер Мадараны әлі ұстап тұр. Бесеуі жығылмаса болды енді. Мә, шішің. Оларды мөрлейтін кез туып тұр, би! Сегіз аяқ, сенде мөрлеу бар ма не? Мөрлеу джутсуы сегіз аяқтан қысуы. Бұл бидің бір джутсуы. Ал енді тек 3-ке дейін санаймыз. 3 секундтан кейін сия ағып денелеріне жағылып қатып қалады. Бір қатар болғаннан кейін темірлерді оп-оңай суырып аласың. 1, 2, 3. Мықты істедің, иә? Жоқ, мықты болып тұрған олар. Барыңдар. Жердің астында тығылып отырыпты ғой. Хирума. Ойбай! Сегіз аяқ! Маржанды қол! Мынау не біле? Таудай гүлдер! Наруто, бізге бұл жерден кетіп қайта ойластырып алуымыз керек бәрін. Мүйізбен сүзу! Қимылдай алмаймын! Құры! Қолым бір тисе болды. Жоқ! Аяқ! Коноханың дауылы! Нарутоны қармақ қылып, менің материализацияланатын сәтті күттің ғой. Какаши сенсей, қалың қасты сенсей. Бұл екі жәндік келгенмен түк өзгермейді. Менің көздерімнің күші мен биджулердің күші барды. Бізде де өзіміздің шаринганымыз бар. Мені Конохоның айбынды жасыл жолбарысын айтпағанда.